Мультикая. Алты жасқа толған балаларға арналған фильм. Кешелі бері Пинки Пайды көргендерің бар ма? Жоқ. Ай, мен онымен осын шама ерте кездесуіміздің не үшін маңызды екен түсінбейм. Селесі әлі күнді көтерген жоқ. Бәрі жақсы болады деп үміттенем. Керемет, бәрің осында екенсіңдер. Бір минутта уақыт жоқ. Ей! Абайлаңдар! Не болып жатыр? Менің әпкем мод жақында келеді, және маған компьютер дәмін сынау үшін сендердің көмектерің қажет. Біз саған қуана-қуана көмектесеміз, Пинки Пай, бірақ мұнда компьютер өте көп сияқты. Тіпті сен үшін де? Мен азда апардық кеткен сияқтыман. Сүйкімді пони, сүйкімді пони, сүйкімді пони. Сүйкімді пони, сені көп күтті. Сүйкімді пони, әлемге ғажайып нұрың күттік. Риясыз күлкі мейірім, шыжырекпен сыйларсың бізге. Түрлі оқиғаның, сәніміз ғажайып біздің әніміз болды. Сүйкімді пони, дұз болайық біріміз бірге. My Little Pony. Достық жеңілмейтін күш. Мотпай. Жалғастыруға бәрің дайынсыңдар ма? Менің түстерім ауырып тұр. Менің ойымша, біз әбден тойған сияқтымыз. Сен модты қарсы алуға вокзалға бармаушы едің? Бірақ сендер жарысын ғана сынап көрдіңдер. Жақсыларын таңдауымыз керек. Сонда көбірек компьютер жасауға уақытым болады. Мод сенің әпкең. Ол сенің мұз компьютерді жақсы көретініне сенімдімін. Мен сенің жеткілікті мұз компьютер жасағаныңа сенімдімін. Ол бір апта ғана осында болады. Бұл тек мод үшін ғана емес, ақымақ. Мен бәрімізге компьютер жасап жатырмын. Бұл ең жақын және ең жақсы достар ғана бөлісе алатын өте маңызды ерекше дәстүрдің бөлігі. Бәріміз бірге мұз компьютерден алқалар жасаймыз. Қараңдар! Бұл мод екеуміз тас фермасында тұрған кезде басталды. Ол маған бай отбасылық мұз компьютер рецептін үйретті. Оның құпия қоспасы бар. Бұл тастар. Және ол маған оларды алқаға айналдыру үшін жіпке қалай түзу керектігін көрсетті. Алқаларды жасап болғаннан кейін екеуміз оларды бір-бірімізге сыйлайтынбыз. Бұл біздің әрқашан дос екендігіміздің белгісі. О, қандай тамаша дәстүр. О, тоқтай тұр. Құпия қоспа тау жыныстары ма? Иә, бірақ бұл мод ашқан тау жыныстарының ерекше түрі. О, сонда олар қандай тастар? Мен саған айта алмаймын, ақымақ. Бұл үлкен құпия. Енді мод тастар ғылымының докторы дәрежесін алуға бара жатқандықтан, бұл біздің оларды алмастыруға деген соңғы мүмкіндігіміз болуы мүмкін. Сендерді тезірек таныстырғым келеді. Мен Панивилдегі ең жақсы достарым мен ең жақсы әпкемнің нағыз достарға айналатынын білемін. Бәріміз мұз компьютер алқаларын жасай аламыз. Олар Рэрити сияқты сәнді киімдерді ұнатады, және Туайлайт сияқты өте ақылды және кітап оқуды жақсы көреді. Ол шыншыл орманды жақсы көреді, жақсы ойнайды, және жақсы ол керемет. Ол керемет сияқты. Бірақ ол мұнда келгенде вокзалда болмасаң, ойымдай бастайды емес пе? Әрине ойымдайды. Менің кетуім керек. Модтың тәбеті жақсы деп үміттенем. Смит әжемнің бәліштерін ұнатпайтын пони немесе жануарды ешқашан көрмедім. Бәрінен пайда жоқ. Мен киюге лайықты ештеңе табалмадым. Мен оның кімнің не киіп келгеніне мән бермейтінін білем. Бәрібір емес пе? Бәрібір емес. Ең бастысы, модқа біздің Панивилдегі сән үлгісінің қаншалықты керемет екенін көрсету өте қиын болады. Егер мұндағы ең сәнді понидің қалпағы көз алдында білініп жатса. Менің ойымша, бәріміз модтың келетініне аздап қобалжып тұрмыз. Ол Пинки Пайдың әпкесі және Пинки оған жақсы жағынан көрінгенімізді қалайтын анық. Бұл мұз компьютер алқаларын бірге жасай білуіміз ол үшін өте маңызды. Бәрі жақсы болатын. Біз осындамыз! Мод қайда? Ол келе жатыр! Сенімдісің бе? Ол мен сияқты жылдам емес. Адасып қалмасын деп, Гаммиді оның жанында қалдырдым. Ол өзі қозғалып жатыр ма?
Шөгінді. Не? Бұл шөгінді жыныс. Бұл шыны менде қызықты солай емес пе, қыздар? Үлкен сапарының алдында қонаққа келгеніңе өте қуаныштымыз. Пинки Пай бізге сен туралы көп айтты. Мен Туайлайтпын, Блэй Бұл Джек, Флаттершай, Рейнбоу Дэш және Рэриде. Сенімен танысқанымызға өте қуаныштымыз. Уақытты тамаша өткіземіз. Пинки Пай мен сияқты сәнді ұнататының дайтты. Шын мәнінде үстімдегі киімдер мен үшін сөйлейді. Ал қазір киіп тұрған сәнді көйлегің не дейді? Ол сөйлемейді. Бұл көйлек. Әрине. Менің жағын айтқым келгені, енді бұлай көйлек деген... Бұл Вайнона, ал бұл Жапалақ, Тэнк, Опал және Энджел. Пинки Пай, сенің де үй жануарың бар екенін айтты. Ол менің қалтамда. О, сенің қалта жануарың бар ма? Кішкентай тышқан ба? Әлде балапан ба? Әлде үйретілген көбелек пе? Бұл тас. Оның аты Болдер. Бұл ең жақсы, ең керемет, ең көңілді апта болғалы тұр. Мен бәріміздің ең жақсы дос болғанымызды қалаймын. Мод, сен Смит әжемнің алма кекстерінің бірін жеп көргін келмей ме? Бұл емес. Қыдырлақ. Мод, дұрыс айтады. Олар қыдырлақ. Дәмді сынай. Пинки Пай сен ойындарды ұнататыныңды айтып еді. Бұл дүрекеуміз кейде бүркеншек деген ойын ойнаймыз. Бұл жасырынбақ сияқты. Бірақ әлде қайда қарқынды. Керемет. Таптыңдар ма? Мен Болдермен көбірек уақыт өткізбегеніме өкінем. Өйткені оның сырт кейпін есіме түсіруге қиналып тұрмын. Бұл шөмеледен қиыршақ талсыз деумен бірдей. Дұрысы он шөмеледен сияқты. Тыңда, одан бетер қиындатудың қажеті жоқ. Мен берілмейм. Бұл мүмкін емес. Егер бәріміз ойнауды тоқтатсақ, мод реншіп қалады. Оның үстіне Пинки Пайдың қалай көңілденіп жүргенін қараңдар. Осы ма? Осы ма? Осы ма? Осы ма? Қанеки, тағы азырақ ойнайық, жақсы ма? Жарайды. Таптым. Ол қайда болды? Менің қалтама жасырынып қалыпты. Қойшы! Менің кедергі келтіргім келмейді, бірақ мына кішкентай жануарларды үйге жеткізуіміз керек. Кеш батып кетті. Мод екеумізде барғанымыз жүн. Оның біз үшін ең жақсы достар алқаларындағы мұз кәмпеттерді жегенін қалаймын. Қалаймын! Ол әрине, мен күткеннен басқашы. Біз күні бойы топырақты қаздық. Алтас оның қалтасында болды ма? Шынымды айтсам, Болдер шынымен сүйкімді көрінді. Болтас! Қойыңдаршы қыздар, мен Модтың қобалжығанына сенімдімін. Мүмкін бізден ұялғандықтан өзін сәл басқаша ұстаған шығар. Дәл солай. Бәріміздің көптен бері дос екеніміз ескерсек, ол барлығымызбен бірден танысқан соң қорқып кеткен шығар. Мүмкін. Модпен жақынырақ танысу үшін онымен жеке-жеке уақыт өткізгеніміз дұрыс. Біз жуық арада ең жақсы достарымыз компьютер алқаларын жасайтынымызға сенімдімін. Неден бастаймыз? Мен бірнеше матаны таңдадым, менің ойымша керемет болады. Таңдау, таңдау, таңдау! Әрине, егер айтарға сөзің болмаса, мен қуанамын тек. Маған бұл ұнайды. Мен саған Пинки Пай сенің соншалықты күлкілі екеніңді айтқан жоқ. Не айтқан келіп тұр? Бұл жай ғана, менің ойымша, бұл ас үй сүлгісі. Бірақ ол сенің өңіңмен жақсы үйлесет. Мен өз сиқырымды қолданып, оны ғажап нәрсеге айналдыралатыныма сенемін. Рэриде мен әпкем, таң ғажайып нәрсені жасау үшін бірге жұмыс істейді. Бұл ең жақсы күн! Мен бұлардың барлығын бірге тігіп, сен қалаған нәрсені жасай алам. Жоқ, рахмет, біреу жеткілікті. Мод ең керемет мойын ұрауыштар жасайды, солай емес пе? Иә. Thank you.
Сәлем, Хемингуэй. Мен сені көргеніме өте қуаныштымын. Ол не дейді? Сәлем десті. Ол да бізді көргеніне қуанып тұр. Мен калибрімен сөйлесе алсам ғой. Бұл өрмекшілер тек Панивилде мекендейді. Және олар аздап қорқынышты көрінсе де, шын мәнінде өте сүйкімді және басқа қауіпті жәндіктерге қууға көмектесе. Мен тасқа қарап тұрдым. Оу. Тағы да рахмет, Поттершай. Ең жақсы достар алқасында қандай хош иістер қосатынын ойлан. Мәссаған, мен әлі дос екенімізге сенімде емеспін. Мод кітап құмар. Ол поэзияны жақсы көреді. Менің өлеңдерім көп. Сен қалам мен сия туралы оқыдың ба? Немесе гүлденген прозаны? Мен өз өлеңімді оқығанды жөн көрем. Мен оның кейбіреулерін тыңдағым келеді. Болт, сен жартассың, әсем тассың, сұр түсті. Сендей тасты көрмегенмін мен тіпті. Мен мұндай мыңдаған өлең жаздым. Ол нағыз өнерлі жан! Келесі өлең тастар жайлы. Олардың барлығы тастар туралы. Жанымды, тебіренті, шөгінділер. Алам бұдан мен ерекше әсерлер, жерде ұйықтаған тастарды көргенде. Керемет болып, сезінемін. Мод, шырын жасайтын алмаларды аршып бітірдің бе? Менің ойымша дайын сияқты. Ия, сен өте қызықты әдіс қолданыпсың. Тағы біреуін аршиын ба? Жоқ, айтайын дегенім, осы алмалардың жететініне сенімдімін. Енді дәмін татамыз ба? Әрине, неге болмасқа? Вау, осындай дәмді шырынды бірінші рет ішіп тұрмын. Мод, сен қалай ойлайсың? Дәмі алмаға ұқсайды. Мен оның адал екенін айттым ғой. Дәл сен сияқты. Бізді егіздер деуге де болады. Ия, ал енді сенің өнеріңді көрейік. Вау! Мұны қалай істедің? Мен оны лақтырдым. Меніңше, сен жеңген сияқтысың, Мод. Мен шынымен де жеңіске құмар емеспін. Тамаша! Барлығың осындасыңдар. Мод тастарды іздеп жүр. Сондықтан бұл бізге ең жақсы достар алқаларын жасауға өте қолайлы уақыт. Не болды? Мен қазір ең жақсы достар алқаларын жасауға өте қолайлы уақыт екеніне сенімді емеспін. Неге? Білесің бе, қымбаттым. Бізбен бұл рәсімді бөліскің келетіні жақсы әрине, бірақ не? Шындығында бәріміз модқа жақындауға тырыстық, бірақ мүмкін кейбір понилер мүлде басқаша жаратылған шығар. Ия. Ең жақсы дос екенімізді білдіретін нәрсені жасауды дұрыс деп ойламаймыз. Жарайды. Егер қажет болсам осындамын, 200 келі мұз кәмпитпен не істеуге болатынын көрейін. Өзімді жайсыз сезініп тұрмын. Тым жайсыз. Мүмкін, Модпен доспыз деп айтуымыз керек беді. Егер Пинки Пайға жақын дос бола алмағанымызды біз айтпасақ, мұны Мод айтатын еді деп ойлаймын. Мүмкін, бірақ кім білсін, бұл пони жанартаулық тау жыныстарының ішіндегі құпияға оралған жұмбақ. Басқа тырғыштың ішіндегі деген келген жоқ па? Жоқ, жанартаулық тау жыныс. Бұл тастың бір түрі. Оны қайдан білетінімді сұрама. Таптым! Мен барлығын бір-біріне жақындататын нәрсені ойлап таптым. Мен мұны Пинки, Рейнбоу, Рэри, Туай, Эппл, Флаттер, Мод, Коңылды, Уақты деп атадым.
кенелердің мүддесін бір үлкен ойынға біріктіреді. Және оны бәріміз бірге ойнай аламыз. Және ол барлық жақын құрбыларымды ең жақын құрбылар етеді. Мыналар сендерге. Сүмбедім. Не дейсің? Сендерге көрсеткенім дұрыс шығар. Қараңдар. Apple Jack-ке арналған алма шырыны туннелі. Rarity-ге арналған әдемі жылтыр заттар. Twilight-қа арналған кітаптар. Fluttershy-ға арналған жануарлармен сұхбат. Маған арналған кекстер. Және Rainbow Dash-қа арналған жарыс жолы. Pinkie Pie, ал мынау не? Тастар үйіндісі. Әрине, мод үшін. Әуелі шығасың, сосын сырғанайсың. Неге екенін бір сұмдықты сезіп тұрмын. Pinkie Pie, сен не ойладың? Мен ештеңе ойламаған сияқтымын. Достарыңның менімен дос болғаны сен үшін қаншалықты маңызды екенін білем. Бірақ олай болады деп ойламайым. Меніңше тас фермасына оралып, аптаның қалған бөлігін сонда өткізгенім дұрыс сияқты. Барлығыңмен танысқаныма қуаныштымын. Pinkie Pie-дің осындай жақсы достары бар екеніне қуанам. Бірақ мұз кәмпиттер алқаларын жасамады қой. Тоқта! Мод, мен сенмен кетем. Модтың ерте кетуге бел болғанына сен алмайым. Бұл күлкілі кедергілер жолында Pinkie Pie-дан айырылып қала жаздағанымызға сен алмай тұрмын. Қуанышқа орай мод дергесін үлгерді. Модтың тым жылдам қозғалғанын көрдіңдер ме? Әлгі үлкен қойтасты ұнтақтағанын айтсаңшы, айтыңдаршы, ол мұны қалай істеді? Pinkie Pie қиындыққа тап болды. Қажет болса мод ол үшін тау қопарар еді. Дұрыс. Меніңше, бәрімізде модпен ортақ не бар екенін сындым. Ең жақын және ең жақсы достарғана бөліс алатын өте маңызды, ерекше дәстүрге лайық болуы мүмкін нәрсе. Менімен кетіп бара жатқаныңа рахмет. Тастарды зерттеу сапарына қанша уақыт кететінін білмеймін. Бұл жерден кеткенімше сенімен әлде біраз уақыт өткізетініме қуанам. Мен де. Мен әрбір пониге қатты қысым жасағаныма өкінем. Жай ғана достарымның керемет әпкемен танысуын қаладым. Сендер мұнда не істеп жүрсіңдер? Pinkie Pie, мод пен тіл табыса алмай сені ренжіткеніміз үшін кешірім сұраймыз. Мод, Pinkie Pie-ды ренжітпеудің жалғыз жолы Панивильден ертерек кету деп ойлағаның үшін кешір. Иә, Pinkie Pie-ға қаншалықты қамқор болатыныңды көрдік. Pinkie Pie-дің бақыты сен үшін қандай маңызды болса, біз үшін де сондай маңызды. Және біз мұны ертерек сыналмағанымызға өкінеміз. Бізді әрдайым табыстыратын Pinkie Pie-ды барлығымызды жақсы көреміз. Ұялып қалдым ғой. Менің ойымша бұл ұқсастық өте керемет. Мод, сен қалай ойлайсың? Әрине. Не болды? Кешір, қымбаттым. Мод мұны қызға қабылдайды деп ойладық. Әзілдеп тұрсыңдар ма? Мен оның бұлай қуанғанын өмірі көрген емеспін. Байқадыңдар ма білмеймін. Бірақ мен сіңілім сияқты нәрселерге деген құлшынысымды көрсетпеймін. Байқадық. Иә, біз бұған мүлде қарсы емеспіз. Мод, Панивильдегі барлық достарыңды есіңе алу үшін саған сапарға алып кететін бірдеңе бергіміз келеді. Рахмет. Кетпей тұрып, компьютердің бәрін жеп қойма.
бай саған жіберген алқалардың бары осы ма? Мхм. Сен олардың еш қайсын жеген жоқсың ба? Мен мұз кәмпитті ұнатпаймын. Бірақ Пинки Пайды жақсы көрем. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталды. 2023 жыл.